Өңірде жұмыссыздық мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Оған түрлі мемлекеттік бағдарламалар себеп болған. Осы жылдың өзінде аталмыш бағдарламалар аясында 26 мың ақмолалық тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл жылдық жоспардың 122% құрайды. Кәсіптік бағдар беру мақсатында жұмыс іздеуде, жұмысқа орналасуға жәрдемдесуде, жұмыс берушілерге кадрлар жасақтауда қиындық көріп жүрген адамдар арасында осы жылы 104 бос жұмыс орнының жәрмеңкесі өткізілді. Оған 1429 азамат қатысты, соның 305-і жұмысқа орналастырылды. Еңбек нарығында қатысушылардың бәсекеге қабілеттілігін арттыру мақсатында биыл облыста 12 жұмыс іздеу клубы құрылды. Клубқа 1925 адам келді, оның ішінде 1482 немесе 77% адам жұмысқа орналастырылды. Еңбек нарығында экожүйені қалыптастыру мемлекет басшысы соңғы жолдауында көтерген басты мәселенің бірі осы. Тапсырма аясында 6 кешенде іс-шара бекітілді. Айталық, Ақмола облысында осы бағытта жұмыстар жүйелі жүргізілуде. Электронды еңбек биржасын енгізу есебінен персоналды іздеу бойынша бизнестің шығындары едәуір төмендетілді. Облыстағы жұмыс берушілердің 75%-тен астамы бос жұмыс орындарын тікелей жеке кабинет арқылы халықты жұмыспен қамту орталықтарына жүгінбей-ақ орналастырады. Портал интернет ресурс базасында жұмыс істейді. Еңбек кезет пен халықты жұмыспен қамту және жұмысқа орналасуға жәрдемдесу саласында ақпаратты қызмет көрсетуге арналған. Портал арқылы 12 мыңнан астам азамат жұмысқа орналастырылды. Айта кету керек, осы жылы еңбек мемлекеттік бағдарламасы аяқталды. Ал алдағы жылдан бастап елде кәсіпкерлікке қатысты ұлттық жоба жүзеге аспақ. Оның ішінде ірі 9 жоба қарастырылған. Ақмола облысы 8 жоба бойынша қатысады деп көзделген. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Берік Манап, Көкші ақпарат.